Ақниет шипажайы категория бойынша трехместный комфорт номер. Көрініс жалпы осылай, өте ықшам және уютно дейді ғой орыстар. Так, кондиционер, телевизор, одан кейін мини холодильник сумманың ішіне кіреді, осы бөлменің ішінде бар. Жаңағы айтқанымдай, полотенце, халат, туалетная бумага, мыло міндетті түрде беріледі. Мұнда душ, туалет. Бұл трехместный комфорттың ағымдағы, яғни текущий бағасы 15 мың теңге кісі басына, үш адамға 45 мың теңге. Бұл сумманың ішіне 4 мезгіл тамақ, жататын орын, 25 түрлі процедура, одан кейін күтіп алу қызметі кіреді.